маған бір мен қарапайым ғана мен неше түрлі келіп жатыр оның бәрін біз жәрдемдей бермейміз олар бөлек бөлек ақыл береміз сонда бір әйел мынандай деп жазыпты яғни қазір қазақтың ақылының түрі айтайын дегенім жаным кәдімгідей қысылады сол осы сезім жаңа жылдан март па апрель ма сол апрельде қала пайда болды кәдімгідей жаным қатты қысылып кетеді сосын апрель айында тамағым кәдімгідей қатты ауырып тұншығып қалған кәдімгі қатты ауырып тамағым екі құлағым шаншиып сол тамағым ауырып ол қазір ақырын ақырын кетіп келе жатыр алла деп сол біреу зоб деді неврология деді сосын қышиды бүкіл денем қышып кетеді ол да арасында шығады арасында кетеді сол оның бәрі енді жаныма бататыны сол жаным қысылады кәдімгі білмеймін не үшін не екен сол енді бір бибігүл деген кісі мен хабарластым бір жерге жұмысқа кіргеннен кейін маған бір кісі осы бибігүлдің жанын қысылып жүр дегенсін бибігүлдің номерін берді ол кісі құранмен емдейді деп сол түсінбеймін мен не пәле екен ол жаным қысылып кәдімгі жаным қысылып кетеді өз өзім біртүрлі бір қорқыныш пайда болады бір аяғым ана жақта бір аяғым мына жақта бола ма біртүрлі болып кетеді енді физически бүкіл аурулар ақырын ақырын кетіп келе жатыр кетіп деп айтуға да болады бірақ қатты ешқай жерім қатты мазалап ауырып жатқан жоқ сол тамағым әлсін әлсін ауырады сосын қабырғаларың астары ауырады әлсін әлсін ол бәрі нерв дейді білмеймін енді оның бір алла біледі сол оның бастысы мені міне осындай мына бір қарапайым ғана бір ғана мысал да енді біреудің мынау қызы қайтыс болған біреудің осындай өмір сүргім келмейді деген жан жақтан хабар келеді да мына өмір жалық кетті дейді да олар сонда қазір мына тамақ іздеп жатқан жоқ аштықтан емес осындай бір жағдайлар болады бұны қалай осыдан мен де бақытты иә бақыттымын осындай жағдай қазір халық арасында көбейіп кетті бұл не енді тәнім дейді мына тәндік тұрғыда аурум жоқ дейді бірақ ішкім мына ішкі дүнием осындай жағдайға түсіп жатыр дегендер көп бұның бәрі не осы біздің қазіргі рухани жағдайымыз біздің осы мынау ұстанған философияны психологиямыз біздің медицинамыздың бәрі осы құлағаны осы мінекей міне адамның енді жанын осындай жоғалтуға дейін әкелген біздің бүкіл европаның салтын алып осындай жағдайға жеттік бұның бәрінің кілті бар енді бұның кілті бар біз бөлек бөлек ақыл береміз бөлек енді бұны не айтып отырмын біз енді осыған қазір енді саған масхаб қайтсаң айтады масхаб сен намаз оқысаң кетеді аллаға дейді одан кетпейді ол нәрсе ол болды жан деген яғни ақыл жоғалды деген сөз ақыл жоғалғаннан кейін жан осындай нәрсеге түседі бұған енді не көру керек ақылға қуат беру керек жаңағы ол еркектен алына ма ол табиғаттан алына ма оны біз білмейміз бірақ әр адамның өзінің сол ақылға алатын кілті бар анау тамаққа келіп тығылды дегенім тамақ көтеріле бастаса тамақ арқылы мына мойында тұр жанның негізі сол тамақ көтеріле бастайды деген сөз жанның ана кірлегені ана кір ластықтары тамақ арқылы мына тамақ безі арқылы адам қорытып отыру керек сондықтан мына дыбандай тамақ безін алып тастауға болмайды осындай жағдайға біз түскеннен кейін біз не істейміз қазіргі біздің қазір аз ғана топ арпалысып жатырмыз бізге сол қуатты өндіру мына әулиенбелердің мына жер қуаттарын ашу біздерге өте қиын болып жатыр бұған қарсы шығып жатқан біздің масхабымыз тарихатымыз біздің мына ақын жазушыларымыз бұлар тіптен бұндай болмағандай тым тырысып отыр да олар әрқайсысының мына өздерінде арпалысып жатқан бұларға енді біз ақыл беру үшін сол әруақтың басы көтерілу керек өзінің ата бабасының әруағын көтеру керек осылардың бәрі амал үлгілерін біз халыққа көрсетіп бұны әрқайсысы бізден сұрау емес ол оп оңай кәдімгі халықтың бір салт түрінде болу керек соған жетуіміз керек бұл бір екінші мынандай тағы жағдай бар бұл енді ақылдың азғандығы енді тағы біреу хабарласады бұл енді бұрыннан бері бізге хабарласып жүрген сол енді дейді өзі айтады мен дейді күйеуім енді кеше бір рет сенбі күні дейді күйеуім дейді демалған еді дейді содан дейді таңертең кеткен кешкісін пиваға масайып келеді әдеті бойынша біздерге ананы мынаны сөйлеп мазамыз алды мен ашуға бой алдырып кетпейін деп дәретімді алып көзіне түспеуге тырысып тамағын құйып беріп басқа бөлмеде отырмын күйеуім сыртқы есікке тамақ ішіп отырған қасығын лақтырып кет кірме деп айқайға басты дейді жерге түскен қасықты алып өзіне көрініп тұрған нәрсені қуып әлекке түсті дейді сыртқа шығып күректі қолына алып күрекпен ұрмақшы болып еді қолындағы күрегін бір мықты күш артқа қарай итерді дейді
Тас алып лақтырса, лақтырған тас кері кетеді дейді. Әлгі дүлей күш күйімді жерге алып орып лақтырды дейді. Қабырға тіреушіп қойған бөренеге дейді, бір айналдырып жерге бар екпін лақтырғанда дейді. Бұл не бұғыларын білмедім дейді да енді. Ана аяп бөтім, я көріп, көрініп тұр дейді. Ана бөренді айналдырып тұрып, қазым жерге лақтырып, дүлей күш дейді, көрінбейді дейді. Мен жанында білгенімді айтып үйге алып кірейін десем дейді, әлгі нәрсе үйге қарай жүруге еш мүмкіндік бермеді дейді. Енді күйеуің жанына барған ғой енді сенің. Күйім су сұраған соң су беруге бұрылған сол еді, күйімді сондай жылдамдықпен бос салып бітпеген үйге қарай сүйреп кетті дейді. Жаңа күш дейді. Мен іле артынан жүгірдім. Жүгіріп келе жатып менің түйсігімде бос үйге апарып өлтіріп тастамаса екен деген ой келді дейді. Енді ана бос үйге мен жеткенде оны қорай тікеннің үстіне лақтырды дейді. Қорай жинақ болған соның үстіне лақтырды дейді, үстіне лақтырды. Күйің әлгі нәрсеге жібіңді ұстамаймын деп қолын қосырып ала қашып жатты дейді. Ана бас тартып атты дейді, ұстамаймын жүгіңді, ұстамаймын жүгіңді деп. Үйде қыздарым ұйықтап қалған дейді, қызыма айғайладым дейді енді. Ұйықтап қалған қыздарына, айғайлап едім, бір уақытқа оянып сыртқа шықты дейді. Телефонымды әкеп бер деп, телефонды алғыздым дейді. Телефоннан сіздің зікіріңіз қосып едім, әлгі күйеуіме көрінген нәрсе қашты дейді. Маған көрінбейді дейді, күйеуіме көрінеді дейді. Күйеуім айтады дейді, телефонның дауысынан қашып жатыр деп дейді. Қашқанын мен дейді, бізді алыстан айналып үйге беттетпеді дейді, үйге кіргізбей тұр дейді да. Содан кейін дейді, телефондан соңына дейін қат дауысын шығарын дейді. Дыбыс үдей беді, әлгі нәрсе жан таласа қашты дейді. Оның қатты жан таласа қашқаннан шан көтерілді дейді. Бірақ маған шан көрінбейді дейді. Ана күйім айтады дейді, ана шан көтерілді, қашып барады деп айтады. Үй тұрып біраз қуып үрді дейді соңынан дейді. Мен түсінгенімше ол нәрсе кез келген уақытта күйімді жетелеп алып кетіп, не асып басқа не жолдармен өлтіретіні көзім жеткен дейді. Сізден ақыл көмек осы жаман нәрсенің алдын алу үшін құрмандық шалайық па, әлде Құран қатын сүрік береді? Бұл деген не? Бұл қазір мынау масхабтың осы уақытқа дейін халықты әбден аздырып болды ғой діншілерді. Жын деген ол деген бөлек нәрсе, аруақ деген жын деп. Жын деген ол Құранда тұрған ғой, Алланың ғайбат қуаты ғой. Алланың ғайбат қуаты қаршы жаратқан. Жын дегенде сендерді оттың жалынан жараттым деген. Әбілісі жыннан жаратқан. Сондықтан енді қазір сол жын енді неге кім? Ол кімге тиісіп? Ол әйеліне тиісіп жатқан жоқ. Ол балдарына тиісіп жатқан жоқ. Анау арақ ішкен ананы жақтырмай тұр ғой. Оны арақ ішкенін жақтырмай тұр. Сосын соны өлтіріп тастағысы келіп отыр. Ол немен байланысты? Осы қара арақ дейді. Бұның анау ата бабаларының бәрі әбден бүкіл адамдық жанынан жаңағыдай қыз деген шырақ дейді, қыздарын азғаннан кейін жанынан бәрін ажырады, ол қарайды, қараға жынға айналды мінекей. Жын деген сол мінекей. Ол алыпта ең бұрынғы батыр ғой. Ол қайтсын ана ұрпағын алып, оны қалайды өлтірейін деп отыр да. Оны өлтірсе соның жанын алады да, ол тозақтан шығады мінекей. Осындай жағдай қазақ халқында басталып кетті мінекей. Бұған біз өзіміз қолданбайлық мінекей. Ол енді көрінді, ол біз жынымыз не болу керек? Біздің жынымыз қайратқа айналу керек. Міне. Ақыл, қайрат, жүрек, үшеуі ғылымға жүгінді деген. Яғни ғылымнан қуат алу керек мінекей. Енді қазір біздің жаңағы ақылымыз түрі андай жүрекке ақыл жетпейді, жүрегім енді қобалжып не істерін білмейді. Міне, қазір біз осындай жағдайға жеттік мінекей. Бұл біз бір белгісі. Енді тағы біреу жазады. Мен дейді, бардым дейді, ауылыма бардым дейді. Төркіндеп барған ғой енді. Осы ата жолында жүрген аққу, бірақ оны енді соны барсам дейді. Бәрі келіп, маған келіп, оңаша отырып сырларын айтады дейді. Жеңгем айтады дейді, осындай мен бақытсызмын осындай дейді. Мен осындай жаман нәрсе жасап қойдым дейді. Анауды інім айтады дейді, мен бақытсызмын, не істеймін деп. Қарап отырсаң дейді, бәрі мен қаралайды деген өзімде құрған кейін, мен өзімде бақытсыз екенім сезім дейді. Аналарға не айтарымды білмедім дейді. Бәрі келіп, сонан мен сендерге ешқандай көмек бере алмадым. Жоқ, саған айтсақ біз жеңілдейміз деп айтады дейді. Себебі неге? Бұл деген сөз мына ата бабаның әруаққа жалынған кезде сол әруақты қуат алмасы болады ғой. Абай атамыз сенде қазақ деген мына әлемге қуат қоспақ түгі бір біріне де қуат қоса алмайтын деген. Қазір енді тіптен мінекей ол жалыққан. Ана қуат, қара қуаттарды біз өңдеуіміз керек. Мінекей қазіргі міне осы масқап діншілдердің қазақтың дәстүрмен, қазақтың ең жоғарғы дәреже екі игілікті меңгеретін осы ата дәстүрмен соғысып, ақырында халықты осындай дәреге жеткізді. Бұны жеткізуге жол берген біздің ғалымдарымыз, біздің мына философтарымыз, біздің ақын жазушыларымыз, біздің қазір күнде мына көгіл терезеден сайрап отқан тілінің кесетін тілшілеріміз мінекей. Халықты осындай дәреге жеткізді.
Осындай дәреже қал жеткеннен кейін, қал ізденбегеннен кейін, оны сендер ел билікті ауыстырып саған бай болады деген өтірік осының бәрі. Ертең астық күйе бастайды. Нертіршетін жаңбыр жауа бастайды. Әртүрлі енді мына тері аурулар пайда болады мінекей. Мына бастағы қазір ет пен терінің арасы ажырап жатыр ыстық пенен. Осыдан бар бас аурулар қазір аурухананы алды деген кезек күніне деген 40-50 мың адамға дейін қазір кезекке тұрып жатыр да. Осылардың аптаптан құлап жатыр. Бұның бәрі алда тұрған тағы сынақтар ғой. Бұдан не шығуға болады? Енді осыдан шығуға болатын жолын. Кешегі ел билікпенен мынау халықтың арасында үлкен қырғын болатын еді, соғыс болатын еді. Қабанбай батырдың басын көтердік, онан не зиян көрді ел билік? Мысалы, соған Тоқаев, Назарбаев не зиян көрді? Қабанбай батырдың аруағы көтеріліп, Қытайлар бізге шабуыл жасайтындай сондай дайындық жасап жатыр еді. Мінекей Қытайдан шекара жабылды, аруақтар жібермей тұр. Міне қара күштерді соның өзінде қазір өтіп жатыр. Қабанбай батырдың өзінің әскерімен қазір мына кешегі мына көшеге шыққан шерушілердің өзінде де сабырлық берді, көбісін үйден шығармай қойды. Болды ғой. Тыныштық пен болды ғой. Қанша дегенмен қан төгілген жоқ. Мейлі не болсын. Бірақ халық барып көтеріледі. Халық қанды енді рухан ойымыз қан төгілмейтіндей жағдайда көтерілуге келе жатырмыз. Міне біз екінші дәрежеге келдік. Бұның бәріне қазір біз айтып жатқан бұның бәрін біз айтып жатқанда бұның бәрі болсын деген нәрсе емес қой. Болдырмайтын амал бар мінекей. Осыдан бір де бір жаңағы ақын я жазушы я болмаса мына Астананың түбінде Қабанбай батырдың зираты тұр. Енді оны қалай қыламыз? Ана жерде Қабанбай батырдың өз зираты табылды. Оған не істейміз деген сияқты ең болмаса осындай бір хабар жоқ та. Бір де бір қайта соның анау табылғанына ренжіп жатыр да. Көрдің бе? Екінші жағынан қазір енді Абылай хан атаның басына кеше көрдік. Біздің тақуамыз жетпеді. Қазір осы шілдеде мына қайта дұрыс болып мінекей қазір 10-ші күнге қарай кетті біз. Мына орастап дайындалып жатырмыз. Құдай қаласа енді бір 18-19 күнде біз осы жорығымызды қайттан бастаймыз. Абылай хан атаның басы көтеріледі. Хабар келіп жатыр. Абылай хан атаның басы көтерілген халықтың осындай қазақ халқының тығырыққа тігілген кездегі Алланың жіберген ол да бір өзінің елшісі ғой. Халықты осындай тығырықтан алып шықты ғой. Енді дәл соған қайттан қайталанады мінекей. Тарих қайталанады мінекей. Халықтың басы бірігеді. Бірақ бұндай жағдайда көп біздің арамызда жүрген әбден мынау мастыққа түскендер көбісі жоғалып кетеді мінекей. Біз солардың жоғалмауына бір адам болса да аман алып қалуымызға болатын зат болады. Соған мінекей бізге қазіргі мына білімді қауымның ел биліктің осыны бір үкім шаралар жасап осы халықты соған бейімдеу керек, атасөздеріне заң сұрау керек, мына жалаңаштықтан тыю керек. Осындай жағдайда біз бұл қауіптің мына осындай қияметтің екпінін бәсеңдете аламыз. Табиғатты біз ең болмаса егініміз дұрыс егін жинауға мүмкіндік болады. Халықты аштырмауға мүмкіндік болады. Әртүрлі болатын сол апаттардың да өзін бетін алуға мүмкіндік болады. Енді қазір мынау от апаты көбейеді. От апаты деген не? Қазір күн ысығаннан кейін жұрт оның бәрі онан киініп, оның жаулық тартып, оның бас киім киіп жатқан жоқ. Ішіндегі сасық иістердің бәрі шығып жатыр. Маған кезінде адамнан бензин бөлінеді деген да. Әзірезімен мен соған тұрған бензин қалай бөлінеді деп ті. Әйелдердің басына наркотиктің иісі бөлінеді деген тұғын. Ана әйелдер неған кезде әрі етек кір келеді, ондай кезде жаман иістер бөлінеді деген бастан. Сондай кезде соның еркектің басындағы иіс екеуі қосылған кезде оған жылан пайда болады екен да. Ана ішті сол иісті біз жыланды ішке алады екенбіз мінекей. Қазір соның іштегі жыландар жанып жатыр, ол иістер сыртқа шығып жатыр. Сол иістер енді кеңістікте төрт бұрышты қағбаның қарама қарсылығы пайда болады екен да. Ана қағбаны неге қап қара қойған? Төрт бұрышты болатын бір жәндік сыртының бәрі түк түк өзі жалбырап тұрған. Сол өзі кеңістікте жүреді да, сол өсе береді, өсе береді, ісінеді. Сосын алады да бір ғимараттарға Алланың бұйырған үйлеріне кіреді, солай жиналады. Сол жиналған кезде соған Алланың өзі от түседі, олар жанған кезде ана ғимарат кәдімгі ішінен бомбамен жарылғанда жоқ болып кетеді екен да. Ол бір бар болған бір екі минуттың ішінде жанып болады ғимараттың бәрі. Ол осы өрттің қаупін арттырып жатқан біздің әйелдеріміз бен жалаңаш жүрген еркектеріміз. Біз осы ана өрттің қаупін арттырып жатырмыз. Әлемдегі су апатында, от апатында неден пайда болып жатыр? Осы қара қуаттарды біз артық өндіріп жатқаннан пайда болып жатыр мінекей. Осы артық қазір қара қуаттар өндіргеннен кейін Алла тағала соны суменен жағып жатыр, отпенен жағып жатыр, осыны күйдіріп жатыр, тазартып жатыр біз жердің бетін.